Так, сағат қанша болды? Е, 9 болып кетті ғой. Мен магазинді ашайын, жиналып. Ей, адамдар толпа. Короче, достар, мен сіздерге қысқа нұсқа түсіндіріп кетейін. Сәлем, достар, сіздермен мен, Алис. Яғни бүгінгі видеода біз деген големдерді сататын боламыз магазинде. Кеше түнде, короче, голем магазині ашып қойған ғой, жительдердің бәріне айтып. Бүгін таңертең уже жиналып қалған ше. Қазір біз соны сататын боламыз, сіздер бізбен болыңыздар. Ал ендеше кеттік. Так, жительдер, қалайсыңдар? Кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Так, отырайын. Так, сендерге қандай житель, не керек, голем? Е, маған не ғой, кітап жетелеші. Білесіз ғой, мен өзім андай немен, зелелермен айналысамын, соған маған білімге керек болып жатыр. Вот, житель, қазір сен кітап енді беретін боламыз. Так, вот сен былай шет жаққа қарата шықшы. О, мэр, қалайсың? Миллионерлер, миллионер жительдер жиналып қалған ше. Міне, короче, сен нен былай, сен ықшы, мына жаққа бар, ненің қасына барып тұршы. Так, кетіп жатыр ана, кетіп қалмас бұрын ұстап ал, бар да. Гопник житель, саған не керек? Е, маған өзім жақтың гопник голем берші, бош бош. Так, оның бағасы 300 000. Е, бастаған тұрмашы, не болмайды. Ей, маған 200 000-ға бер ол. Жақсы. Так, бүйтіп, бүйт. Ей, шықшы, бар. Ей, тиіп кетті, кешір. Ей, мынаны ашайын. Шық, шық, кет, бар, шық. Міне, қойдым, әне, гопник Вованы. Так, саған не керек? Ха-ха-ха-ха, маған, короче, не берші, алмазный ма или изумрудный ма, қайсысы ма, содан бер. Бағасы қызық емес маған. Болды, болды, береміз ғой. Ең қымбаты бізде қазір алмазный, соны алып кет, саған жарасады өзіне. Е, көзіндегі очкиіне. Былай тұр, короче, мына жаққа қояйын, кетіп қалмай тұрын ұстап ал. Короче, аударып жібересің ғой, мына жерде номер жазылып тұр мынанда, соны аударып жібер, 1 миллион теңге. Саған қандай не керек, голем? Маған магма нені бер, анау магма голем. Вот, житель. Так, магма голем болса, магма голем. Так, былайынан шық, шық, шық. Міне, короче. Ойбай, ойбай, кешір, кешір, кешір. Міне, міне. Так, анау жақсы тұра берсін. Магма голем ұстап ал. Так, ұстап ал деп қоямын, қол киіп қалмасын. Не, житель, саған не керек? Саған емес, саған емес. Е, маған, короче, изумрудный берсейші. Бағасын айтып жібер, мен аударып жібере қояйын. Болды, болды. Так, а, изумрудный қолымда тұр екен ғой. Так, мә саған, короче, шықшы мына жаққа. Мына жерге қойдым, короче, бар, өзің алып ала қойсаң. Житель, саған не керек? Е, маған деген не берші, анау стекло түрін. Болды, болды. Так, бүйтейік и потом бүйтейік. Хоп, міне, стекло түрі, алып кет. А, сынып қалмасын, байқа. Иә, бағасы қанша болды? Бағасы 100 000 сен үшін. Иә, рахмет, давай. Давай. Так, енді саған, житель, не керек? Маған, короче, не берші, анау мен боксер екенмін, білесің ғой, обсидиан түрін. Болды, обсидиан түрін береміз. Так, мына саған обсидиан түрі. Осы, по идее, обсидиан түрі ау деп ойлап тұрмын. Ұрып көрші, сына ма екен. Е, жоқ, осы обсидиан түрі. Болды онда. Так, кеш батып кетті, бәрі үй жағына тараған. Големдерін алып, светтерді өшірейін, дүкенді жабайын, құрсын. Так, кассада қанша бар, соның бәрін шығарып алып кетейінші. Оппана. Так, қанша түскен? Е, байт, 2 миллиондай түсіп қалыпты ғой. Так, чекті алып жүрейік. Болды, осылайынан тұра берсін, достар. Короче, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған мен, Али. Сау болыңыздар.